адымға тайпады. Мен де өзімнің тұрақты мекеннен ешқайда ұзап шықпай отырып қалдым. Қашан, қандай жағдайда екені есімде жоқ. Біреу келіп, сен осы ушу көп, ыңжаң, үлкен қалада ішің көгеріп қашан отырасың? Бір жаққа барып, көл көтеріп қайтпайсың ба деп ақыл қосты. Әй, қолың тимейді, шаруаң бастан асады. Екі жақтаның ішінде сенің шаруаңды жау шаппайды. Ол екі ортада жаның жадырап, көңілің сейіліп қайтады. Балтық бойына баш өзің. Балтық бойында не бар маған? Өзің қызық адам екенсің. Онда атақты көгілдір көлдер бар. Вересканың орманы қандай? Бұл әңгіме қашан және кім екеуміздің арамызда болғаны есімде жоқ. Бірақ дәл осындай сөз болғаны жадымда. Сол ақыл айтқан адамның үні, дауыс сырғағы, сол көгілдір көлдерді тамсана сөз еткені жадымда. Ол адам менің солтүстік жаққа деген құмарлық сезімді оятты. Тірліктің ешқамына алаң болмай, сол сезім күшейіп арман қайнап. Ал арманды ешқандай күш тежей алмақ емес. Қысқасы, сол көгілдір көлде жатсам, тұрсам ойымнан кетпей қойды. Таң арайланып атқанда, кеш шапақтанып батқанда, сол көлге төңкерілген аспан тербеліп тұрғандай күйде болады. Сондай шақта көл үстінде үйір-үйір құстар үнсіз баяу қалықтап бара жатқандай болып сезіледі. Москвадан Балтық бойына күн сайын талай пойыз кетіп жатады. Солардың ішінде ең қайғысы Литва, Латвия, Эстония пойыздары. Кыдырада жасалып, біздің темір жолдарымызды жүйткіп жүрген кәдімгі темір вагондар. Әрқайсының маңдайшасында ірі әріптермен жазған жазуы бар вагондар Астана Березовский. Латвия деген жазуы бар пойыз Латвияның дәл өзінде. Литва деген сөз жазылған состав Литваны елестеткенде, ал Эстония пойызы эстондықтардың нағыз өз табиғаты жатқандай еді. Мен бұл ғажайып құбылыстың қайдан пайда болған ұзақ ойланып тұрып қалдым. Бәлки, осы арнаулы пойыздар Москваға жаңа ғана жетіп, Балтық теңізінің ауасы мен шағын отанның жылы демін әкелген шығар. Әлде вагон ресторандардың әсері бар шығар. Өйткені Эстон пойызында Эстонияның, Литва пойызында Литваның дәл ізі бар еді. Мүмкін, сүйкімді жол серік қыз-келіншектерден ұлттық ерекше лебі естілмейді екен. Неге десеңіз, олар жай ғана жол серік қана емес, қонақжай үй иесінде етті. Айтқан әзілдері жарасымды. Егер өз өлкелерінің намысын қорғау қажет болса, оны да лайықты орындап шығарып қап. Бәлки, әр купеде кішкентай ғана құтыларда тұрған гүлдің бір әсері бар шығар. Литвадағы гүл Неман жағалауынан, Латвиядағы гүл Даугава бойынан, ал Эстониядағы гүл Балтық теңізінде шашылып жатқан қисапсыз аралдардың жұпар иісін аңғытады. Вагондардағы радиолардан сәлемді музыканы естіледі. Өйткені туған жерден жыраққа сапар шегу әрқашанда ептеп көңілсіздер.